Kigiz üy degene çıkıp otur qoy. Näñmenin bär. Dayaqda bir Yagoba köğürlerinin bir din taratıp jürgen adam men bir şekisip qalğan jağdayım bolğan. Ertirekte bolğan näñme. Sonda endi anaw qazaq tilini abden üyrenip alğan, ötken din taratıwğa kelgen ol bilip aladı qoy. Urudağı mäsele, ışkı mäselelerin bärin işletip bilip alğan. Sonda elginin iki närse men biraz adamdardı sözden jığıp özünün ideyasını tığıp otur. Sonun biri mesela o Kazak'tın bas endi en as mäzirindegi sıylı qonaq qusuna dünyası bas qoy endi qoydun bas bilip otur. Son endi qasqalap keledi. Sonda jañagının aytıp atqanı sizler bayağıdan Hristiyan dinde bolğansızlar. Al onun bir de bir ritual retinde qalğan derek retinde men jañaga bastı nege o krest belgisi salıp keledi. Bul da sol anau o bastan neni ata dinin umutpau. Sizler İslam'a berdin kelgisi İslam sizlerge qatış joq degen sıngay jañaga taratıp otur. Bul birincisi, ikincisi aytıp atqanı küldirüşti aytat. Küldirüşlerinizde krest sekirip degen sekirdi. Ärine bul onun ano Botay konusundagı sol kigiz üydün tipti pälimpe arı qaray ketip jatqandığının qabarı joq. Ol odan da arı tipti. Siz tipti Çıngıs Khan dәуіріндегі жаңа белгілі керей мен бурханизм бірдеңе деген діндері болды ғой, несторизм деген секілді. Олдан ары қарай кетип жатқандығында кигиз үйдің тіпті тарих тіптен әрі екендігінің хабары жоқ, бірақ енді қисынға жығып жаңаны айтып отыр. Сұрап отырғаным, мен де өзім бір кигиз үй туралы дерек не түсірдім ғой бір. Бастан аяқ бір кигиз үйдің сүйегінің жасалуы басынан бастап. Иә. Сонда мынау маған қайран қалатын нәрселердің бірі ана керегенің көгі, уқтың несін қалай теседі? Жалпы қалай екен осы мысалы маған бұл өте бір беймәлім нәрсе. Бұл енді иә Айгүл Қажыбек дейтін режиссурадан бітірген Дамир Манабайдың шеберханасынан шыққан қыз сол дипломдық жұмысты деректі фильм түсірсем киіз үйде кетті де. Сонымен мен әкем ұяғашы ғой. Үйші деп те айтады ғой ана үйші деп те. Орман аралаған үйші болады, ел аралаған сыншы болады дейді. Орман аралағанда көріп отырады ғой ана оққа жарайтын ағаш, мынау керегеге жарайтын ағаш деп көріп жүрді. Сол секілді үйші болады деген дейін әкем үй ағаш басатын. Сол кезде енді біздің қызықты нәрселер жаңа кейін ана сөзге байланысты да көп нәрсе соның құралдарының өзінде тұр екен мысалы тез. Тентекті тезге салды, тез басында қисық ағаш жатпайды ол тезінде. Тез. Сосын бір дегенін білеу, білеу деген тас, екі деген егеу, егеу деген анау темір. Үш деген үскі, үскі деген сол үскіменен айылмен айналдырып жаңағы үскіменен теседі. Қазіргі тілмен айтқанда дірелді жаңағы. Сол секілді бұрғы кәдімгі сонымен біз өзіміз оны бала күнімізден айылмен айналдырып сол уықтың керегенің бүкіл жаңағы көгін барлығын соны тестік қой. Өзіміз соны қолдан істедік қой. Анау несі темір болады ма? Тесетін? Үші қуыс темір болады да анаған орнатылған. Екі жағына орнатылған. Сонымен ортасына тік екі қазық қағып, сол екі қазықтың екі жағынан өткізіп қояды ана темірді. Ортасынан біз айылмен айналдырған кезде жаңағы керегенің тура демделген жерін соған тіреп отырсаңыз, сол жер тесіп шыға береді. Тастай бересіз, зауыт секілді, станок секілді, кәдімгі өзің отырып алып станок секілді айналдырасың. Қызық енді сол үскі дейді мысалы соны. Біз үш дегеніміз үскі дегенде үскі білмейміз. Үскіні білмейміз ғой мысалы. Енді солай осы киіз үйге байланысты жаңағы бір есіме түсіп отыр мынау бір көріністі түсіретін кезде оператор екеміз кішкене шексіп қалдық. Шексікенде енді ол жарықтың қойылуына байланысты осылай түсірейік дейді. Абай отырады мына жерде. Екі адам есіктен кіреді. Ол айтады, екі адам кірсін де, екі адам екі жаққа отырсын дейді. Сонымен мен айтамын, мынау қазан жаққа жаңадан келген адам отырмайды, ол мына жерде отырсын екеуі дейді. Иә. Онда тұрған не бар дейді? Жоқ, онда тұрған көп мәселе бар дейді. Қазақта мынау оң жақ деген ұғым бар. Оң жақ деген киіз үйдің мына төр алдында отырған адам оң жағы. Ол оң жақ бұл қонақтық. Бұл қонақтығы. Өте жақын тартқан адамың болмаса, мына қазан жаққа өтпейді. Өтпейді. Және төрді отағасының орны қақ есіктің мына қазан жақ төрінде болады. Қонақтың ең төрі оң жақтағы ең төрі сол қонақтық. Енді содан келіп баяғыдан ау бір қазақта бір асырап береді ғой, біреу атасы бауырына басып алады бір баланы. Асыранды бала ғой. Асыранды бала болады. Енді ата әжесінің баласы болып кетеді. Содан бір кейін ол келгенде ылғи да ана қонақ жақтың орнында отырады екен де.
bir жолу келип, анда атасы кайтыс болган, мыналарды жакын тартып келип, Казан жактагы шешесинин төсөгүнүн алдына келип отурупту. Сол кезде шешеси жылап жүрүптү. Мына бизди тапты го өзүмсүн деп отур. Өзүмүз экенин тапты го дейм. Мине. Ал энди казакта кыз узатылмай калса оң жакта отуруп калат дейт. Ол кыз өзүнүн үйүнүн ичинде конокко айналып калат деген сөз. Өзүнүн үйүнүн ичинен бөлүнүп өзүнүн ичинде конок отуратын жерге отуруп калат деген сөз. Энди чыккан кыз шийден тышкары ший мына керегенин сыртында мисалы эң сыртында. Энди ший сенин үйүнөн тышкары, сенин үйүнөн кетти деген аңгеме мисалы. Осындай угумдар жана кичинтай нерсенин ичинде осындай жатыр да. Мен шыны керек осы нерсени жаңағы оператор екі жаққа адам отыра салсын. Біз оны табиғи түрде білеміз. Деген кезде менде жаңағы қарсылық шықты да жаңағыдай мәселе. Сол кезде түсіндім мен. Сол кезде қайтадан мен тарқаттым да, міне оң жақта отыр, осылай болады. Сондықтан оң жақ. Қазірдің өзінде біреудің үйіне қонаққа барып отырып, бірден ас үйіне кіріп кетесің мысалы. Сондай. Дүниеден қайтқан адамды да оң жағына салады ғой. Иә, ол да оң жаққа салады. Сондықтан ол бір үйдің ішінде былайша айтқан кезде іш пен сырт керек десеңіз о дүние мен бұл дүниенің ұғымдары жатыр. Дұрыс айтасыз. Енді жасалу әрине ол визуалды нәрсе көрсетіліп отырып не қылатын нәрселер ғой жаңағы азат деген сөздің өзін әкеміз айтып отырды ей андағының азатын қалдыр керегенің азатын деп сонда керегенің ең ортасындағы бір жер көктелмей кететін жер бір бірімен еркін тұрған міне біздің азаттық деген ұғымның мүмкін содан шығып жатыр мүмкін деп айтамын мен оны шегелеп тастамаймын әрине менікі соңғы ақиқат емес сосын кейін азат керегенің азат басы басқа ешқандай керегемен байланбай кеп мынау есіктіге кеп байланатын сосын кейін қазыны ылғи да бұрын қазіргі секілді мұздатқышқа салмайды қазыны арса қыледі ғой сонда ылғи қос қазылап алады қос қазылап қос қазылап алған кезде соңында бір қабырға артық қалады соны азат қабырға дейді мысалы иә анау азат жол еркін бос жатқан жол сол біздің азаттық деген ұғымның өзі сол маңайдан шығып тұр ғой шықты деп былайша айтуға болады сонда жалпы киіз үйдің тұру процесі қаншалықты уақытқа кетеді екен ол енді ағашты морлайды ағашымыз бірінші бұл талдан алынды ма талдан алынады басқадан алынады бірақ терек бос болады тал мықты болады талдан алады негізі бос талдың өзі ғой иә талдан алып соның жастал ғой иә жасталды алады да кереге де талдан алынды ма кереге де талдан алады басқа ағаштар да болады бірақ оның көбісі мор тал мықты болады тал шыдамды ғой иә содан кейін жерді қазады біраз жерді науалап қазғаннан кейін оған қойдың құрғақ көңін әкеледі сол көңді тұтандырады нені көңді көңнің өзін тұтандырады көңді тұтандырады көң бір күн жатады әбден қоламтаға айналады сосын жаңа көң неғып соған сәл сәл су сеуіп сонымен ананы кәдімгі қоламтаға айналған кезде сол ағашты жаңағы тығады соған ненің ағашын жаңағы талды кереге болатын ағашты керегенікін тығады иә кереге ағашты тығады да сосын қисық ол тұрған ағаш қой бір бірден тығады да сосын әбден балқиды анау ағаш балқыған кезде жаңағы тезге салады тезіміз не мен анықтама бере кетші тез дегеніміз жаңағы тентекті тезге салыпты деген уықты керегенің барлығын иетін ағаш осымен бір үш метрдей үлкен ағаш болады соның ортасы кертік болады сол ол өзі адамның мына кіндігінен келеді осы тұсқа келеді иә сосын мына сербек дейді ғой осы сербекке саласыз да ысқауырын деген ағаш болады қасында қосып сол ана жалғыз өзін салсаң сынып қалады ғой ана ағашты түзетемін деп сол арқасын демдеп тұрады арқасын басып тұрады да соған ана тезге салады да сонымен жаңағы балқыған ағашты түзетеді түзетіп сосын кейін уықтың басын иеді иә уық қылып та кереге қылып та сол өзінің ағашына қарай сөйтіп сол тезбенен ана жерде морға салады былқытып әкеледі де тезге салады тезге салғаннан кейін тез басында қисық ағаш жатпайды деген осы бәрін сол қарияларың тез ғой бұрынғы иә адамның тезі олар анау ағаштың тезі сөйтіп сол тезге салады сын тезін алды деп отырғаны біз айта береміз ана аудан әкімін облыс әкімі сын тезін алды десе ол сынады әрі түзеді деген сөз болып шығу керек бірақ біз оны қолдана береміз ол нақтысын ана анығын білмегеннен кейін міне осы секілді сосын кейін ол болғаннан кейін
қос бұрылдау деген бар ана пышақтың ұшына шаншып аламыздан ана тартатын болсақ ана сыртқы қабығы сыдырылып сыдырылып түседі. Қос бұрыл дейді оны. Сен қос бұрыл түседі өзі ана ағаш жоңқаланғанда бұрыл болып түседі өзі бүйтіп екі үштен айналып. Қос бұрыл дейді, қос бұрылдау. Оны адам кеп жонып тұрып оны өзі бүйтіп орнатып қойған нәрсе ме? Жоқ, пышақтың ұшына нетіп аласыз да ағаштың басынан аяғына дейін бүйтіп тартып отырасыз. Тартып отырасыз. Иә. Оны сыдырып түсіп. Сыдырып түсіп отырады. Содан кейін жаңағы демдейсіз. Демдеу деген сол ана тесік қалдыратын жерлерді белгілеп кету. Арасын қарыстап, азат қалдырасыз, демдейді. Сол демделгеннен кейін жаңағы үскіге саламыз. Үскіге салғаннан кейін ол тесіп береді, тесіккеннен кейін болды, ары қарай жосалаймыз. Қазір жосанды ұмытып кеттік қой. Жосанды ұмытып кетті соң. Иә. Анау бұл темірдің тотығы ғой, жоса деп отқанымыз. Жоса деген жалпы ол қан жоса қып тұр. Жазғы тұрымда, жазғы тұрым уақытында кәдімгі бір жерден жоса шығып жатады. Қып-қызыл көп. Керіш. Керіш қызыл тас секілді болып тұрады. Соны алып келеді, соны суға езіп, соны жосалайды. Сол жосалағанның бір жағы сәні бар, сосын кейін ол аумайды ағаш. Қисайып кетпейді, анау сыр секілді емес, анау сіңіп кетеді де ішіне, сосын ұстап қалады тізіп. Ішіне де сіңеді. Сол ана қан жоса дейтін содан шыққан ғой. Қып-қызыл деген сөз ғой. Маңдайынан қызылған жоса кетті дегейсің, қосабаның басында қоса кетті дегейсің деген, соны бір жағы сол қызылдығында айтады. Жоса болып кетті. Екінші кигіз үйдің екінші бір құрамдас бөлігі бұл кигіз ғой. Иә. Бұл қалай кигіз басу технологиясы? Ол енді киіз дегеніңіз, ол мысалы ақ қойдың көп малы бар адамның үйі ақшаң қандай болып отырады. Иә, аппақ. Сосын кейін сыртынан білініп тұрады байдың үйі. Неге? Өйткені оның керегесі тор көзді болады. Тор көзді деген ағаш өте жиі болады және ағаш ауыр, жуан болады. Бұл желге берік болады. Өте орнықты болады. Оны енді артып жүру үшін сенің пәлен түйің болу керек, атаның болу керек. Әшейін екі кереге, екі оқты теңдеп қана жеңіл артуың керек. Сандал атандарың болу керек. Қаймалың керек емес. Содан кейін жүресің. Сосын кейін мына керегенің шаңырақтың көзі де бәлен бас болады ғой. Иә, иә, иә. Кереге жиі болғаннан кейін оның басы да жиі болады, шаңырақтың да. Сосын жиі болады. Осы жылулығы да бар. Содан кейін малы көп үйдің әрине ақшаң қандай деп киіз үйді бағалайды ғой. Сөйтсе оң бетіне, ана астыңғы бетіне ана чиге салады ғой. Жүнді сабап, қойды қырқады. Қойды қырқаттан бұрын тоқтат қойды. Иә, жуып алады ғой. Әбден жуынғаннан кейін сосын кейін келеді де жаңағы шуашынан айыр. Шуашынан айырғаннан кейін қойды қырқады. Қырыққаннан кейін жүнін сабайды, сабауменен астына тулақ қойып. Иә. Оны үлпілдейді, үлпілдегеннен кейін жаңағы киіз үйдің шиін жаяды да, сол шиді шабақтап алады бір бірін өткізіп. Соның үстіне жүнді жаңағы сабаумен ақырын жүнді сабақтап, шабақтап дейді оны. Жүнді төсейді. Соған ақ жүнді төсейді. Мен 100-200 ақ қойың болса жетеді ғой. Сосын кейін оның үстіне қызыл. Үстіне қызылда анау мынауды үстіне тартады. Сосын кейін анау киіз шимен айналып дөңгелеп шыққаннан кейін, пісіп шыққаннан кейін оң беті аппақ болады. Содан туырлық. Енді көбісінде туырлық киіз ақ қызыл киізден жасала береді. Сосын ақ киізден үзік жасайды. Үзік екеуі болады. Туырлық төртеуі болады. Мысалы, қалыпты орташа үйлердегі сондай. Сол екі үзік. Сосын түңлік ақ киізден болады. Сосын ақ томағадай, ақшан қандай. Мына кейінгі қандай байдың үйі екен деген секілді болып. Мына не кейінірек ау деймін көшке. Аппақ көшкінің пайда болуы. Бұрын сол кигіздің өзімен ғана тұрған болу керек аппақ. Әрине бізде уақытта сондай болды. Біз күзем алдық, киіз бастық. Анандай нәрсені көрмегенбіз біз. Жоқ, мына ақ кейін көшкі жапты ғой, ақ көшкі деп отырмын. Ол енді анау мақтаның пайда болуымен келген болу керек. Әрине, ондай болмаған. Ондай бұрын тек киіз болған. Солай болған болу керек, иә. Кигіз үй дегенде де қарағанда сол. Енді киіз ғой, ол жылы ғой. Енді бүркіт көрген қазақтың баласысың ғой. Осы бүркіттің қолға үйренуі сосын мынау қалай қарағанда мысалы мынау Мағауиннің мысалы тазының өліміндегі тазының есіне бір берілуі есінің дүниеде өткені соншалық сонымен бірге өзінің несін байлауы
сертін байлау дейміз ба, енді өмірін байлау ма, сонымен бірге сол торығып өлуі. Осы секілді бүркіт пен адамның арасында қарым-қатынас. Немесе жалпы біз енді көп жағынан мына бүркітті бір айта аңға түсірудің ғана дүние деп бір есептейтін секілдіміз. Аң алатын ғана. Негізі мына қазақтың мына кімнің Әл-Фарабидің табиғат матбуғат деген кітабына қарағанда матбуғат дегеніміз табиғаттан ұдайы үйрену. Табиғаттың ұдайы игі қасиеттерін сіңіруі, содан үлгі алуы деген секілді дүниені айтады. Осы бүркітпен қолын үйретіп жүрген бүркіттің бек задалығы, оның мінезі қазақ қабылдады ма? Жалпы бұл нендей құс, соншалықты аспанның серісі болатындай. Осы жерде айтып өтсеңіз, өйткені бүркіт көрген адам, сондықтан бұл өте енді тақырып. Біз бесігімізден босағадағы бүркіттің шаңқылдаған дауысын естідік қой. Осы мәселеге байланысты бір кеңірек жазсам деген ойым бар. Әкемнің бүркітті ұстауы, әрбір бүркіт қалай ұсталды, қалай болды, қалай баптады, қалай баптау жағынан аса мен қанықтырып айта алмайтын шығармын, бірақ әкеммен әңгіме болған кейбір аудиодыбыстар бар, әлі сақталып қалған. Солардың бәрінен қарайтын шығармын. Енді бүркіт салу деген нәрсе негізі абай айтады ғой, бір қызық ісім екен сұм жалғанда. Енді абай адам ретінде енді болыста болды. Атақ абыройы да аз болған жоқ. Бір кісідей былайша өмірдің қызығында көріп, қиындығына да толғанып кеткен адам. Бірақ бір қызық ісім екен сұм жалғанда деп осы бүркітті айтыпты. Мен сол бүркітті айтқанына мен әбден, әбден иланам. Шынымен бір қызық бұл жалған. Ал оның философиясы бар. Ол неге адам құмар соған? Соны айтам. Неге сол түлкіні бір мылтықпен тырс еткізіп ата аласам дейді. Неге? Болады ғой. Әрине. Қақпан құрып талады. Бірақ бүркітпен алу деген еш нәрсені теңдестірмейді ол. Бүркітпен алу. Аң мен адамның арасындағы бір бәсеке секілді. Ана аспандағы бүркітті қолға түсіріп, оның тілін тауып, үйретіп, жердегі аңды міне мен сені осымен алам, осымен ұстайым деген секілді. Ол өз алдына бір дүние. Үйрету ол өз алдына бір қызық нәрсе. Анау, енді әңгіме өзі қазақтың әңгімесінің шашағы болады. Бірден айтып отырып, бірден кетіп отырып болсаң, түзу жүре алмайсың. Әрине. Өйткені жан жағы шашылып отыр. Солай. Содан біреуін ғана айтайын енді ауғырып ұстаған кезде. Үлкен торды жайып қойып, жаңағы бүркіт кеп бүрген кездегі несі тартылатын қып, соның ішінде торда сырмалық болатындай қып жасап қояды. Ұстайды ғой сөйтіп. Сосын кейін ана жерде бір қоянды неғып қояды, байлап қояды. Ол қоянды жай байлап қойса бұғып жатып алады оны. Сосын кейін мына қоянның бір көзін жыртитып тігіп қояды. Анау көзі жыртитып ортасынан тіккеннен кейін анау қорыққанға қос көрінеді деген секілді әшейін. Қояна шейін қорқып бірдеме келе жатқандай болып ана шалапала бұлыңғырланып кетті ғой көз алды. Секретте тұрады. Ана аспандағы бүркіт бірден көреді. Сөйтіп кеп түседі оған. Сол жерде алады. Содан кейін әкеледі, қарсы алады аузына сөйтіп ырғақ отырғызады. Арқанды екі жаққа керіп тартып қойып ортасына бір ағаш байлап шеңгелі, шеңгелдей алатындай. Сосын кейін соны балалар бүйтіп ырғап отырады. Кеш-кешейін, анау басында томаға көз тұйықталып қалған, анау сонсын жібермейім деп жаңа ырғақта бүкіл күшімен, аяғының бүкіл күшімен отырады. Білмеймін енді ол шыдамдылығына байланысты, сол таңға жақын ба, қыстың ұзақтың ішінде. Құлаған шырғай бере ме? Құлаған шырғайды. Құлағанда өліп қалған секілді болып жатады, тынысы да білінбейді. Талып қалады ғой. Талып қалады, бір 2-3 сағаттан кейін ақырын қозғалып есінше. Адамдардың ортасында қайта өмірге келеді ғой. Сол кезде бүкіл ұмытамын ба екен? Бүкілін ұмытпайды. Біріншіден ол саған үйрену, жуасу. Өйткені енді саған қарсылық көрсетейін десе әлі жоқ. Әшейін мөлдіріп қарап жатады. Сосын сен күпіңді жауып қоясың, иісің сіңген жаңағы киіміңді жауып қоясың, сосын сипалайсың. Ол үлкен кішіне қатысы жоқ қой бүркіттің. Жоқ. Сипалайсың. Енді ол түз бүркіт қой, бәрібір балапан емес. Аспанда ұшып жүр.
сипалап отырып, сипалап отырып, сосын кейін ашығады, әптен ашыққанда ақырын жем бересің, басында жегісі келмейді, қарсылық көрсетейін десе қуат жоқ. Сүйтеп отырып, сүйтеп отырып, сүйтеп отырып үйренеді. Сіз енді бір күт ұстайтын адам өте сол сабырмен, соны жақсы көріп, соны сипалап, күндіз түні сипалау соны. Қанат құйрығын тарау. Сүйтеп отырасың. Сосын үйренесіз. Одан кейін енді осыны қолға үйреттіңіз. Жаңағы мылтықпен атып алмай, қақпамен ұстамайды. Бүркітпен алдыңыз. Кей кезде бұл адам жалпы өзі табаны жерде болғанмен көңіл аспандағы адам. Әрине. Сонда мына бүркітшінің кей кезде бұлтқа жетсем деп адамның өзі бір, ананы бүйтіп ұстап, мынаған қолым жетіп, мынаны ұшып барып әкпелемедім деген секілді нәрсесі болуы мүмкін адамның арманы. Аспанға. Ал соны сол мына бүркіт өзіңмен етене болған сондай, қолыңнан ұшқанда сенің жаныңнан ұшып шыққандай болады. Ана ұшып жүрген бүркіт емес сенсің. Сен барып еркін шарлап барып ұстайсың ана. Сондай сезінеді бүркітші өзін. Және сондай бекзадалықпен, сондай бір тазалықпен қарым қатынас жасайды бүркітке. Оны бір қағып жер, ұрып жердің сондай қыртық болады. Жем-жемей қоюға бар. Оны соны сипалап отырып, өзінің ырқымен сонымен еркелетесің. Аялап отырып. Иә, ол кейде мақтанады, кейде кәдімгі иесіне сондай бір нелер көрсетеді. Қалай мына ұстағаным. Соның бәрін түйсінеді адам. Екеуі ұқсат бір-бір. Сондай ұқсаған сәтте кей кезде шынын айтайын, адамдармен араласпай қалуы да мүмкін кейбір кісілерде. Анаған мен бауыр басқан. Анаған бауыр басқан екеуі үндестігі сондай. Ол адал ғой. Ол таза ғой. Ол кіршіксіз, ол бекзада сондай. Сен сондай адаммен араласқың келеді. Сол кезде басқа адамдармен көп аңшылардың немесе құсбегілердің көп адам жақтырмай отыратын бар. Сондай кіділеу болады. Өйткені қызықты көрдіңіз бе? Ана бүркіттің бойындағы нәрселерден сондай нәрселер алады. Сондай қарым-қатынас күткісі келеді. Кей кезде адамның өзін. Міне, адам ол дәрежеге жете алмай қалады. Ананың ойындағы жаңа қарым-қатынас пен үндестік жоқ болады. Ондай адамдардан барынша қашып отырады. Қашқанда енді оны менсінбеу емес. Әрине. Бірақ үндесе алмайды. Міне. Сондықтан мына бүркіт әлеміне, мысалы мен өзім қолыма бүркіт алып, шынымен соның қызығына түссем, мен одан қайта алмай қалатын шығармын деп ойлаймын өзім. Өйткені ол сондай нәрсе. Ол сенің кәдімгі көкірегің, арманың бұлттан асып, ойнақшып, көңілің қайда сермейін десең, соған жетіп тұрған нәрсе. Көңілің қайда шарықтағысы келсе, соған жеткізіп тұрған нәрсе. Осыдан адам айырылғысы келе ме? Расы. Ол жерде жүрмін деп ойламайды ол кісі. Міне, бұл осындай дүние, бірақ көшпенділік уақыттан кейін шыныменен індек беткен түлкіні құтылды деп інің қазып алмайтын, мысалы менің әкемнің ағасы сондай оқиғаны айтады. Оның ашығын айтады, болды ғой енді, індеді ғой деді де қиыр қайттық деп. Оны көрініп жатуы да мүмкін қиырығы бұл деп. Бірақ оның да мүмкіншілігі ол байқұс ұстатпай барып ініне кіріп үлгірді ғой енді, болды ғой. Міне біздің ол табиғатпенен біздің үндестігіміз, тепе-теңдігіміз оны сақтаудағы. Осы Талдықорғанда бір не өтті, хан сонар өтті. Соның ережесіне риза болдым. Бір түлкіні жібереді де, бір түлкі бүркітті жібереді. Ана бүркіт қонып қалады мына жерде ұстамай. Анау кетсін дейді, екінші бүркіт жібермейді оған. Өйткені ол құтылды ғой, мына бүркітті бір бірге жетті енді. Енді басқа түлкіні қоя бересің ана жерге. Басқа. Басқа түлкіні қоя бересің. Өйткені ананың жаны бөлек ол түлкінің. Ол түлкі дегенмен оның әрқайсының жаны бөлек. Ол ана әбден шаршап та қалады ғой енді. Шаршап та қалды, бір жағынан ана бүркіт ала алмады ғой енді. Оның сен екінші бүркіт салып не керек оған? Дұрыс. Сондай бір неге қатты риза болдым да, ана бір нәрселер жаңғырды менде. Табиғаттың өзінің. Кейін айттым ол, міне осы бұның артықшылығы осы да деп. Иә, тепе-теңдігі әділеті ғой табиғат. Әділеті. Ал сен де сен бүркітіңді баптай алмасаң, онда да ол сенің нашарлығың ба, онда түлкі құтылып кете береді. Бүркітің ұстамайды. Ал онда міне сенің шаман келмейді ғой бүркіт түлкіге. Болды. Сен ұстай алмайсың оны. Бұл ақырғы сұрағым болсын, мынау сол пәленбәжіл өзі баптап көтеріп үйренген бүркітін айтамын. Енді бәрібір де оның да инерсияның шегі шеті бар ғой.
Мысалы оның қартаюы бар бүркіт. Сол кездегі сы қызық, сол енді ол есінен бөлініп кетіп қала ма? Ол кезде қандай болады өзі? Оны қартайған бүркіт жібереді ғой. Жібереді. Әбден бір жыл бұрын жібермес бұрын бір жыл оны тойындырады. Түлетеді. Енді түлеуі қалғанша түлетеді. Бір жыл бойы бүркіттің қартаюындағы несі неге байланысты? Мына ненің қарына, қолдарына несіне байланысты ма қартаюы? Мына ненің үстіндегі бүршіктері бар. Со бойынша жасын санайды. Тырнағының үстіндегі. Иә. Соның бүртіктері болады. Сосын жас санау түлеуіне байланысты. Жас санау осыған байланысты. Бұның өзі де түлейді ғой. Солай ма? Мына осы нелердің көрдің саны қосылып отырады, ұлғайып отырады, кішірейіп отырады деген секілді. Түсі кішкене өзгереді. Ой енді басында бұл кәдімгі сексеуіл секілді. Көгеріп сөйтіп тұрады. Кәдімгі боз бала деген секілді ғой. Оның түрі деген сондай адамды түйсінген адам оған қатты қызығады бір. Жас жігіттер болады ғой әкең. Нетіп тұрған жаңағы. Бұлақ үшті сондай. Ойнақ шыған жаңағы жылқылар секілді. Иә. Сондай секілді әкем ана аспандағы бүркітке қызығып отырады. Ай бір. Аппақ ала боп ұшқан ай деп. Аппақ ала деп отырған ол жас. Ал қартайған бүркіт қуарады. Қап қара боп. Қап қара боп қуара береді. Қуара береді әшейін. Құлқылтарда ма? Иә, құлқылтарда да әбден ол бір көмірдей қара емес, сол құлқыл қара болады. Анау ақ жаңағы аппақ ала боп ұшты деп ылғи да сөйтіп рахаттанып айтып отырады. Аппақ ала боп ұшады балапан. Тірнек, тас түлек, үш төрт бес жастағылар деген ұшқан кездегі оның ұшқанының өзі салтанат сұмдық ана жерде. Сондай болады. Сөйтіп отырып әбден бір жыл түлетеді. Түлетіп енді өз еркімен енді қолдағы бір кішкене еті төменірек болады. Етін қатырады. Бәйге қосатын ат секілді. Ол еті төмен, еті болбыр болса, ол күш жоқ болатын мысалы. Етін қатырып кәдімгі бұлшықет жинау секілді нәрсе ғой оның өзі. Етін қатырып ұстау деген секілді. Оның енді өз әдістері бар. Амалдары бар, баптары бар. Енді ананы әбден тойындырып, сосын кейін кез келген аңды ары қарай өзі алып кетуге мүмкіндігі. Қандай аңмен алысса да алатындай, ары қарай өмір сүріп кететіндей. Тіптен оның басқа ұя басар дейді ғой ұрғашысын. Еркек болса ұя басарын тауып, ұя басар болса саршасын тауып деген секілді кететіндей уақытында мөлшерлеп жібереді. Олар да ұрпақ қалдыру керек қой ары қарай. Сөйтіп басқа бүркіт ұстайды. Көбінде бүркіттің ұрғашысын ұстайды ғой сонда? Көбінде қыран ұрғашысы болады бүркіт. Саршасын ала қоймайды ғой. Саршасының қыраны болады, бірақ ол өте қыран болады. Жай қыран болмайды. Өте болады ма? Өте қыран болады. Өте бізде батырлар бар ғой ерлердің. Сол секілді. Өте қыран болады, саршасының қыраны. Бірақ көп қыран болмайды. Мына енді қалай болғанда да біз қас деген ұғым қосамыз ғой. Өйткені. Қалай болғанда да жылқының енді ең қас, қас жүйрігі бар адамның қас сұлуы деген секілді. Сонда мына бүркіттің деп бар ма сондай бір несі? Бүркіттің бүкіл несіне талаптарына жауап бере алатын деңгейдегі. Енді әр түрлі жаңағы өрге шабатын, жазыққа шабатын, ұзаққа шабатын деген жылқының жүйріктің түрлері бар. Сол секілді әр түрлі қыран болады. Анау әкем айтып отыратынында мен көп айтатын құрт қыран дейді. Құрт қыран осы балапан күнінен түскенде көбісінде ең алғашқы несінде құрт түседі екен деп отыр. Несінен түседі? Саңғыруынан түседі. Саңғыруынан құрт түседі екен. Алғашқы несінде. Балапан күнінде өгінеді. Одан кейін басқа да оның түрлері көп. Жаңағы қазір атаулары есіме түспей тұр. Неше түрлі қыранның өзінің сипаттары бар. Біз тұмсығы бар, жылан көзі бар, жылан қабағы бар. Сосын кейін терек жапырағы бар, жүндерінің өзінде қайың жапырағы бар. Әр түрлі сол алма жапырақ деген мысалы өте қыран болады. Сосын Алтайдың ағиығы солай. Ол жерге байланысты, оның қырандығына байланысты емес, Боғданың сар шегірі деген секілді. Бұлар жердің географиялық жаралымына байланысты деген ғой. Алтайдың ағиығы болғанда Алтайдың бүркіттерінің көбісінде 3-4 ал иығында ақ болады. Кәдімгі ақжүн болады. Енді біз ұстаған бүркіттердің біразында болды ағиық. Сол енді ол көбісінде қыранның белгілері сондай. Көбісінде қыранның көбісінде сондай болады белгілері.
Биздеги анау ак бакайдын жел стат секен секилди агыйык деген. Энди угумдун өзү содон чыгып турган. Мине ошо угумду мен бүгүн айтып отурмуз мисалы. Агыйык дегенде сондай болуп турган. Актарсаң чыга береди го. Сонда анау жибере салганда кетип калама сонда болуп бир аз элек салып кетпей сүйтөмү? Айналып үйдүн айналасында бир аз жүрөтүнү бар, бирок сиз аны кайрууга келмейтин кылып тойндуруп жибересиз. А мине күндөлүктү ал өзүн биледи мөлчөрүн. Эти канчалыкты. Эгер кайруудагы бүркүт болсо, көп узамайды, ал жүрүп алат. Мени булай жибересиң, мен тойндурып жиберсеңчи. Неге мен кайрууда турганда мен жиберип турсуң дегендей. Энди тинейдин саргысы деген энди аңыз бар го. Ол жайдан жай нерсе эмес ол. Тинейдин саргысы тиней өлөтүн кезинде алгыйда жаңа айткан экен. Мынау кейин келетин болсо, казы гана бериңдер деп. Сонда тинейдин саргысы тинейдин асын берип жатканда келеди го. Келген кезде өкпө бауырлактырады го. Анан сону жемейт барат да кузга өзүн урат. Бирок тасталган болот. А бүркүттөрдүн картайган бүркүттөрдүн көбүсү сүйтөт. Өзүн тастан лактыр. Кузга лактыр. Себеби анан куз эмнеге жемтик мептикке түшкүсү келбейт го. Солай да бар, сосын кийин энди калай десек болот. Өзүнүн мүмкүндүгүн билет го. Мүмкүндүгүн. Картайган. Э. Сондай дейт. Biraz aynı maittik. Kermet buldu. Kermet buldu. Zağınan gittik. Adem buldu, adem buldu. Bir tabiqi adem hangi buldu. Min kütbegen de dünyada buldu. Onda hoş nasay kermet körürmen kavun. Bir öte salikalı dünya buldu koy diye hesapteyim. Bir öte komur kaşın ayağımı buldu. Bilmem ne indi. Mağın sola gendi el istep dur. Kelesi gizli eskenşe tek esendik bolsun amandıkta görsek.